Ассалаумағалейкум құрметті достар. Бүгін біз осындай кресаламен кезінде ата-бабамыз от тұтатқан, осы арқылы шақпақ. Осы кресала деген затты шақпақ тасқа ұру арқылы шоқ шығарып от шығарған болатын кезінде. Дәл қазір осы кресалаға шақпақ тасты іздеп көретін боламыз. Мен міне осындай бір жерге келдім. Бұл жерде өзеннің жағалағындағы шебен тас бар, шебен тастар мынандай. Соларды төгілген болатын, және осы жерде кремен деген тасқа ұқсас заттарды іздеп көретін боламын. Көрейік ал әрмен. Міне мынау тас ұқсас екен. Міне кремен тастарды сіздерге қазір түсіндіріп кетейін. Ол андай ирис, баяғы заманда бұрындары ирис деген компьютер болушы еді ғой, білесіздер ма? Андай сағыз сияқты, сондай түстес болып келеді көбінесе. Міне мысалы мынандай. Және ол тас мынандай шет жақтары домалақ болмайды. Міне мына домалақ қой шет жақтары. Бұларда міне кристалл тәріздесі болады мынандай. Өткір болады шет жақтары. Көрейік. Қасында көмекшім бар міне. Ұқсайды ғой осылар жина, сен қолына ұстап жүрсің. Тағы қандай тастар бар? Ұқсас екен. Осындай міне үшкір тастардан көрейік. Ақтарын да көрейіксіз бе? Бәрін көрсейік. Үшкір тас керек қой шым. Міне мынаны шет жақтары үшкір екен міне. Міне. Бірақ ақ екен. Қазір бәрі тастарды жинап көрейік, ұқсас үшкір тастар. Ең соңынан соларды қайсынан шоқ шығады, солардан тексеріп көреміз. Қандай екен? Бұл ұқсамайтын сияқты онша. Сонда да ала салайық. Қанша тас жинадым? Біраз тас жинап тастапты. Қазір көрейік осыны. Ал, міне кресаламызды аламыз. Бір шетінен бастап көрейік, мынадан бастап көрейін. Бұны үшкір жағына ұрамыз осымен, осылай. Жақындырақ түсіре көрінеді ғой. Жоқ, жота. Жоқ, шағылып кетіп жатыр. Жоқ, значит, бұны қоя салайық. Мына қызыл тастан көрейік. Так, бұны бөліп алу керек негізі. Орай өрсейін. Орай өрсейін. Жәнін өрсейін. Көрейік, үшкір жағы. Мына жер бөлмеген ғой. Шамал бар сияқты, бірақ жеткіліксіз сияқты бұл. Әрен. Ара-арасында шығып қалады екен искра. Бірақ ондай емес сияқты. Мүжіліп кетіп жатыр екен. Әрмен қарай көрейік. Қайсын? Мына тасты көрейік. Бұлда мүжіліп кетіп жатыр ма? Басқа жәндерің өсіп. Жай шығып жатыр. Міне, әдемі шықты. Шығып жатыр искра. Біз енді әзірге тәжірибе ол ретінде. Өзіміз қолдан көрмегенбіз. Сонымен тастарды көріп жатырық. Қалай шығып жатыр, жоқ көрдің ба? Міне. Тағы көрейік мына біреуін. Міне мынандай тас бар екен. Достар, бұдан да шоқ шығып жатыр. Бұдан да шығып жатыр. Жай, бірақ бірақ шағып қалып
шығады екен бұдан да. Иә, мынаны шақ. Бұны талып қала салайық. Атып қалсаңыз Да. жай бірақ шығады екен шоқ. Ақты көрейік, Ақтардан көрейік. Ақ енді мынау кремені де ойламаймын енді. О, мынаудан әдемі шыға ма дедім ғой. Қара әдемі шығып жатыр шоқ. Қара кәдімгі шоқ бүйтіп ұшып жатыр ғой. Жан жаққа шоқта мен алыстан алайын. Дұрысқа ұру керекпін достар. Мен жаққа шоқ. Қалай шоқ шығып жатыр. Әдемі сауал дұрыс. Жақсы. Әлі қол үйрете алмай жатырмын ғой. Бар сияқты негізі. Бар бұда. Бұны тала салайық. Тап қалайық. Ертең тас таппай қалсақ. Мынаны көрейік. Шүкір жаңа әдемі сауал. Мынада жай бар екен. Экскремент емес ау. Матасы көрейік. Жоқ. Вообще жоқ. Сезілмейді достар. Қатты тұрып жатсаң да шықпайды. Шықпайды. Жоқ. Мына тасты да көре салайық енді. Әлешіміз. Осы төртеу ортасындағы сынауын жақсы шыққан. Осы хат. Бір рет көрсетшілік. Қар. Әкеме. Өзіңе Көрдің қалай шығып жатқан? Бірақ өтіледі. Қандай шоқ шығып жатыр? Осы шоқ арқылы от жағатын боламыз жақында. Ақты көрші. Қайсынан жақсы шығады ақтан. Әне, О. көрдің бе? Әне, Айтпай шоқ мына жерде тұрып қалды ғой. Қалай шығып жатыр? Мына жақсы шығады екен мынада. Осы төрттен ақ қалайық. Көрші осы төртеуі жарамсыз болып жүр.